Тәуелсіздік күні мерекесі қарсаңында Ақтөбе-Астана бағытында қатынайтын 88-87 Ақтөбе жаңа жолаушылары жүрдек пойызы жолға шықты. Бұл пойыз елорда мен еліміздің батыс өңірін байланыстыратын алғашқы жүрдек пойыз. Қалалардың арасы 1411 шақырым. Жаңа пойыз жолды 11 сағатқа дейін қысқартады. Ақтөбе қаласының тұрғыны Зекетғазы Баяхметов жаңа пойызға алғашқылардың бірі болып билет сатып алған. Оның жайлылығына көз жеткізді. Жаңа пойыздың вагондары Астанадағы зауытта құрастырылған. Пойыздың 19 вагонының екеуі техникалық, біреуі мейрамхана, 15-і жолаушылар вагоны. Тең жарты уақытын алып тұр. Бұл өте қолайлы біздің жұмысшыларға, барып келіп істейтін шаруаға біз анда-санда барып тұрамыз пойызбен. Сондай кереметтей бізге сондай ыңғайлы жағдай болып тұр. Вагондар ел климатына сай соңғы технологияларды қолдана отырып құрастырылған. Мұнда қуат көзімен қамтамасыз ететін орталық ауа желдеткіш, қауіпсіздікті басқару жүйелері бар. Қазір отандық вагондардан құрастырылған жүрдек пойыздар Алматы-Астана, Алматы-Шымкент, Алматы-Петропавл бағыттары бойынша қатынайды. Мынау 4-ші бағыт. Бұл үдемелі индустрияландыру бағдарламасының нақты жемісі. Біз мемлекеттік басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмасымен басталған жүрдек пойызбен елді қамтуды бұдан әрі жалғастыратын боламыз. Ақтөбеден жаңа жүрдек пойыз күнара, ал жаз мезгілінде күн сайын қатынайтын болады. Жалпы жол жүру уақыты 17 сағат. 2015 жылға дейін осындай тағы 6 жүрдек бағыт іске қосу жоспарланған. Ендігі жылы алғашқы кезекте Атырау қаласын Астана және Алматы бағыттарымен қосу міндеті тұр. Нұргүл Қонақбаева, Александр Степаненко, Хабар агенттігі, Ақтөбеден.